Қазіргі кезде интернет алаяқтықтың құрбаны болғандар туралы жиі еститін болдық. Олардың құрған қақпанына түсіп қалып, артынан сан соғып жатқан қарапайым халық та аз емес. Бұл ретте полиция басқармасы мен прокуратура қызметкерлері алаяқтардың құрбаны болмас үшін тұрғындарға қауіпсіздік шараларын сақтау жайында жадынамалар таратты. Қазіргі таңда Екібастұз қаласының полиция басқармасы мен көптеген іс-шаралар жүргізілуде интернет алаяқтық фактілері бойынша. Және де интернет алаяқтық ол қазіргі таңда алаяқтық бойынша айтатын болсақ, ол біріншіден WhatsApp желісі арқылы туған-туысқандарына сілтеме жібереді. Сілтеме жібергеннен соң дауыс беруді сұрайды. Сілтемені ашқан жағдайда алаяқтар сіздің телефоныңызға полный дос болады. Жыл басынан бері өңірде интернет алаяқтықтың 149 дерегі тіркелген. Полиция қызметкерлерінің араласуымен 69 алаяқ ұсталған. Құрықталғандардың басым көпшілігі сол баяғы дроперлер. Дроперлер ол көбінесе 18-25 жастағы аралығы балалар, студенттер, осы Екібастұз қаласының колледжінде оқитын студенттер. Оларға Telegram желісі арқылы жұмыстар ұсынады. Ол жұмыс барысы осы қылмыстық іс бойынша алынған еседің пайызын белгілі бір 5% алуы мүмкін. Ол әр басқа суммадан болуы мүмкін. Жыл басынан бастап 49 студент болды бізде. Бүгінде айлакерлер түрлі әдіс тәсілді пайдалана отырып қарапайым азаматтардың қалтасын қағуда. Олар қылмысты басқа қалада немесе басқа елде отырып жасайды. Сондықтан күдікті қоңыраулар мен хабарламалардан сақ болған жөн. Тәртіп сақшылары тұрғындарды тек ресми ақпарат көздеріне сенуге шақырады. Екібастұз қаласының полиция басқармасы Екібастұз қаласының тұрғындарына және қонақтарына өздерінің қауіпсіздігін сақтау үшін өздерінің жеке деректерін бермеуді сұрайды. Өздерінің жеке деректерін және де банк шотындағы құпия сөзін бермеуді сұрайды. WhatsApp желісі арқылы сіздерге сілтеме түскен жағдайда оны ашпауын сұрайды. Және де жіберілген адамның хабарласып, мән-жайды сұрауды сұраймыз.